Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен Гаухар. Бүгін майонезсіз өте дәмді капрезе салатын жасайтын боламыз. Жасалу жолы оп-оңай, небәрі 5-ақ минут уақытыңыз кетеді. Өте тойымды әрі дәмді салаттардың бірі. Алдымен бізге руккола керек. Рукколаны жақсылатып осындай ыдысымызға қойып шығатын боламыз. Енді келесі кезекте моцарелла ірімшігін пайдаланамыз. Кез келген супермаркеттерде сатылады. Дина, Анвар, Магнумнан алсаңыздар болады. Одан кейін осындай бір бізге шарик, бір тарелкаға жетеді. Видеодағыдай әдемілетіп, орташа қалыңдықта осылай турап шығатын боламыз. Мінеки біздің қалыңдығы осындай болу керек. Қатты жұқа немесе қатты қалың етіп кеспейміз қыздар. Алдын ала мен қызанақты кесіп алдым. Қызанақтан етті сортынан пайдаланған жақсы, және де орташа көлемдегі қызанақтарды аламыз. Енді моцарелла қызанақ етіп, осылай видеодағыдай барлығын бір-бірінің үстіне қойып шығатын боламыз. Сонымен қатар достар, YouTube каналыма да тіркелуді ұмытпаңыздар. Аптасына 3 рет осындай жасалу жолы оңай рецепттермен сіздермен бөлісіп отыратын боламын. Барлығын қойып шыққаннан кейін енді бізге песто соусы керек. Песто соусын сонымен қатар қолдан жасауға да болады. Видеоның описание бөлімінде рецептпен бөлісіп қалдырып кетемін. Пакетке салып, енді салатымыздың барлық жеріне осылай сеуіп шығатын боламыз. Песто соусынан кейін енді бальзамический соусты видеодағыдай салатымыздың үстіне құйып шығатын боламыз. Сонымен қатар достар, дөңгелек тарелкеге де жасасаңыздар болады, өте әдемі болып көрінеді. Ең соңында үстіне кедровый орешкаларды себеміз. Салатымыз дайын, жасап көріңіздер, ас болсын.